Сәлем достар, әлемде шамамен 1,2 миллион мақұлықтың түрлері белгілі. Бірақ олардың ішінде бізге ең қауіптісі қайсы? Дәлірек айтсақ, қай жануарлар ең көп адамды өлтіреді? Голливудтың фильмдерінде көрсететіндей, қауіпті жануарларға арыстан мен қолтырауындар сияқты табиғаттың ең үлкен алыптары жатады. Бірақ іс жүзінде көбісі сіз күткендей емес. Мысалы, акулалар жылына 70 адамды мерт қылады. Ал бүгінгі видеомыздың қылмыскерлеріне келгенде, бұл сандар әлде қайда көбейеді. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Бұл бейнеміз әлемдегі ең қауіпті 10 жануарлар жайлы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Ендеше кеттік. Арыстандар жылына 200 адамды өлтіреді. Сіз джунглиде өмір сүрмейтін аң патшасы, әлемдегі ең қауіпті жануарлардың тізімінде бірінші орынға шығады деп болжаған болсаңыз да, арыстан әлі де сіз ойнағыңыз келмейтін қатыгез жыртқыш болып қала береді. Оның 114 децибел гүрілі бұған жеткілікті ескерту болса керек. Әдетте түнде шабуылдар жасайтын, әрі өткір тырнақтармен адамның бас сүйегі мен сүйегін мыжып сындырып жіберуі мүмкін тістеуімен терең жаралар жасайтын арыстандар қорқыныштан. Бұл үлкен мысықтар олжаларын шағын топтарға бөліп өлтіруге асықпас бұрын бақытсыз адамды бақылап қоршап алады. Тәкаппарлыққа тым жақын болсаңыз, сонда олар сізден де ақы алуы мүмкін. Әсіресе кездесу кезінде немесе күшіктермен болған кезде. Бұл керемет үлкен мысықтар аштықтан және балаларын қорғау үшін шабуыл жасайды. Бегемоттар жылына 500 адамды өлтіреді. Бегемотты шөп қоректі болғандықтан бұл тізімге күтпеген жерден енгізілген деп санауға болады. Бірақ оның әсерлі аузы мен агрессивті табиғатының арқасында ол планетадағы ең қауіпті жануарлардың бірі болып табылады. Бегемоттар айқасу үшін осы ұзын жарты метрге дейін жететін өткір азу тістерін пайдаланады. Және бұл тіршілік иесінің бір ғана тістеуі адам денесінің жартысын кесіп тастауы мүмкін. Бегемоттың тістеуі 230 килограммды құрайды. Бұл арыстаннан 3 есе көп. Қатаң аймақтағы бегемоттар тіршілік ету ортасына жақындаған кезде адамға шабуыл жасай алады. Және қорғаныс мақсатында қайықтарға шабуыл жасап, оларды жыртқыштар деп қателесетіні белгілі. Бегемот тіпті шарасыздықтан өз түрін жейтіні белгілі. Пілдер жылына 600 адамды өлтіреді. Күшті піл өзінің үлкендігінің арқасында әлемдегі ең қауіпті жануарлардың бірі болып табылады және адамдарға әртүрлі жолдармен шабуыл жасай алады. Пілдер әдетте адамдарды таптап өлтіреді. Африкалық пілдің салмағы 8 тоннаға дейін, азиялық пілдің салмағы 5,5 тоннаға дейін жететіндіктен, олардың біреуінің адамды қағып, таптап өлтіруге күші оңай жетеді. Сондай-ақ піл өз діңімен адамдарды көтеріп, лақтырып жерге құлатуы мүмкін. Сондай-ақ пілдер азу тістерін пайдаланып, адамдарды қансырататыны белгілі болды. Қолтырауындар жылына 1000 адамды өлтіреді. Қолтырауын өзінің қатыгездігімен танымал жануар. Ол жылына 1000-ға дейін өлімге әкеп соғады. Оның сырт келбеті мен азу тістері бұл бауырмен жорғалаушылардың неге соншалықты қауіпті екенін білдіру керек. Ніл қолтырауының шағу күші 2268 килограммға дейін жетеді. Бұл әлемдегі барлық жануарлардың ішіндегі ең күштісі. Ал тұзды су қолтырауының тістеу күші онымен салыстырғанда небәрі 1675 килограммды құрайды. Бұл жануарлардың шағу күші бойынша екінші орында. Тұзды су қолтырауындары құрбанын тістеп алады. Және бұл тәжірибеге одан да көп ауырсынуды қосу үшін өлім орамын жасай алады. Таңқаларлық. Екінші жағынан, ніл қолтырауындары күшке толы тістеуін жемтігін жиі жұтып қоймас бұрын ұсақтау үшін пайдаланады. Қолтырауындар агрессивті және белгілі бір аумақтарда ғана өмір сүреді. Және олар мекендейтін жерлеріне кіретін кез келген нәрсеге шабуыл жасайды. Көбінесе судағы олжасына шабуыл жасайды. Шаяндар жылына 3300 адамды өлтіреді. Бұл ежелгі және агрессивті жорғалаушылар құйрығымен шағып, құрбанына уды енгізеді. Өрмекші тәрізділердің 2600-ден астам түрі бар. Тек 25-ке жуығы адамдарды өлтіруге жеткілікті күшті токсинді тасымалдайды. Ең қауіптілерінің бірі Death Stalker. Ол өлім аңшысы дегенді білдіреді. Бұл сары өлімге келетін жәндіктерді
солтүстік Африка мен таяу шығыстың құрғақ ландшафттары мен шөлдерінде кездестіруге болады. Оларға тиісу жақсылыққа апармайды. Өлімге келетін улану жастарды, қарттарды және ұзақ мерзімді медициналық мәселелер бар адамдарды, соның ішінде жүрек аурулары бар адамдарды өлтіру үшін жеткілікті. Дені сау ересек адамдарда артық өлімге келетін бұл шаянның шағуынан жан тапсыруы мүмкін екенін есте сақтаңыз. Бірақ бұның ықтималдығы аз. Ассасин қандаласы, шағас ауруы, жылына 10 мың адамның өмірін қияды. Сұмдық жәндіктер өлімге келетін шағас ауруының негізгі таратушысы болып табылады. Бұл қансорғыш зиянкес жәндіктер соның арқасында орталық және оңтүстік Америкада нақты қауіп төндіреді. Шағас ауруы өлімге келуі мүмкін және зиянкес жәндіктердің шағуы арқылы немесе жәндіктермен оның нәжісімен жұққан суық тамақ немесе сусын ішу арқылы жұғады. Трипаносома крузи инфекциясын жұқтырады. Панамерикандық денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша ол жүрекке, ас қорыту жүйесіне және жүйке жүйесіне шабуыл жасайтын қорқынышты ауру. Ең сорақысы, ауру жүктілік кезінде плацента арқылы анадан балаға жұғуы мүмкін. Құтырған иттер жылына 59 мың адамды өлтіреді. Құтыруға келгенде адамның ең жақын досы оның қас жауы болуы мүмкін. Иттер өз иелерін мүмкін зиянкестерден қорғағанды ұнатады және тістеу арқылы шабуыл жасайды. Иттердің шабуылынан болатын өлім сирек болғанымен, иттердің тістеуі арқылы берілетін құтырудан адам өлімі ең алдымен Африка мен Азияны қоса алғанда әлемнің кедей бөліктерінде орын алады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтері бойынша, иттер құтырудан адам өлімінің негізгі себебі болады. Бұл құтырудың барлық жағдайларының 99%-на дейін адамдарға жұғады. Ол сілекей арқылы, тістеу, тырнау және иттің жұқтырған жерлерімен тікелей жанасу арқылы жұғады. Жыландар жылына 138 мың адамды өлтіреді. Қауіпті жыландарды бүкіл әлемде кездестіруге болады және адамдарды әртүрлі және қатыгез тәсілдермен өлтіруі мүмкін. Мысалы, қара мамба адамды тістегеннен кейін 2 тамшы умен өлтіре алады. Ал питондар ересек адамды тұтастай жұтып қоя салады. Питондар ұзын денелерімен оралып, құрбанын қысып, тұншықтырып, сүйектерін сындырып шабуыл жасайды. Содан кейін олар үлкен созылмалы жақтарын пайдаланып, жемтіктерін толығымен жұтады. Олар шынымен де бүкіл адамды тұтастай жұтатындай үлкен болып өседі. Ал питондардың ұзындығы 10 метрге дейін өсетіні белгілі. Алайда жыландардан болатын ең көп адам өлімі жұтып жеп қоюынан емес, шағуынан болады. Адамдар жылына 400 мың адамды өлтіреді, тек кісі өлтіру. Бұл аздап асыра сілте болса да, техникалық тұрғыдан адамдар адам өліміне қатысты планетадағы екінші ең қауіпті жануарлар болып табылады. Біз кез келген адамға қатысты кісі өлтіру жағдайларын есепке ала аламыз. Біздің дүниежүзілік деректерге сәйкес 2019 жылы дүние жүзіндегі өлімнің 0,7%-ы кісі өлтіру салдарынан болған. Латын Америкасында кісі өлтіру деңгейі әлемнің басқа бөліктеріне қарағанда жоғары. Сальвадордағы өлімнің 7%-нан астамы кісі өлтіруді құрайды. Адамдар өз таптарын өлтіруде жалғыз емес. Бұл бүкіл жануарлар әлемінде де болады. Арыстандар немесе шимпанзелер туралы мысалды айтсақ та болады. Масалар жылына 725 мың адамды өлтіреді. Масалар әлемдегі ең қауіпті жануар әрі жәндік болып табылады. Ол безгек сияқты аурулардың таралуына байланысты жылына 725 мың адамды өлтіреді. Тек аналық масалар ғана шағып, жағдайды ушықтырады. Бұл кішкентай ұшатын жәндік өзінің жоғары өлтіру қабілетінің арқасында Американың тәуелсіздігі мен Римнің өрлеуі мен қолдырауы үшін қажет адамзат тарихының бағытын бірнеше рет өзгертті. Безгек инфекциясы Африкада өте ауыр жағдай. Бұл аймақ бүкіл әлем бойынша одан болатын жағдайдың 95%-ын және өлімнің 96%-ын құрайды. Егер сіз жәндіктер проблемасы бар жерлерге баруды жоспарласаңыз, маса торын сатып алып орнату арқылы масалардан мүмкіндігінше аулақ болғаныңыз жөн. Осымен бейнеміздің соңына келдік достар. Видео сіздерге қызық әрі пайдалы болды деген ойдамыз. Егер бізге жазылмаған болсаңыз, дәл қазір тегін тіркеліп, әрқашан бізбен бірге болыңыздар. Сонда әлемнің қызықтары мен
ғажап бейнелерді көретін боласыздар. Достарыңызбен бөлісіп, видеоға байланысты оқиғаларыңызды пікір бөліміне жазыңыздар. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Келесі кездескенше, YouTube'тың қызығын бөліскенше достар. With